Миньондар тапсырмамен жолға шықты. Олар қызықты оқиға іздеп жүр еді. Боб ерекше күлгін түспен жарқыраған портал тауып алды. Кевин Бобты итеріп жіберді. Боб құлап түсті. «Банан!» – деп айқайлады ол. Қалған миньондар да оның соңынан секіріп кетті. Олар бәріне дайын еді. Бұл әлем текше тәрізді және өте ашық еді. Барлығы шаршы пішінді болды. Ағаштар, гүлдер, тіпті қойлар да. «Белло!» – деп айқайлады Стюарт. Оған түстер қатты ұнады. Олар бір ауыл тапты. Ауыл тұрғындары өте мейірімді екен. Олардың бастары шаршы, мұрындары үлкен еді. Бір ауыл тұрғыны Кевинге көкнәр гүлін сыйлады. Кевин күлімсіреді. Миньондарға тұратын орын керек болды. Олар үй салуды шешті. Үлкен әрі күлкілі үй. Олар кішкентай балталарымен ағаштарды кесті. Олар киркаларымен тас қазып алды. Бұл өте ауыр жұмыс болды. Ауыл тұрғындары көмектесті. Олар жұмыс үстелін қалай пайдалану керектігін көрсетті. Көп ұзамай олардың үйі дайын болды. Түн кірді. Миньондар қорқып қалды. Олар ерекше дыбыстарды естіді. Әлдекімдер күңкілдеп, ыңырсып жатты. Жасыл түсті зомбилер есіктерін қағып жатты. Қаңқалар садақтарымен оқ атып жатыр. Миньондар төсектерінің астына тығылды. Ауыл тұрғындары көмекке келді. Олар құбыжықтармен, темір қылыштармен соғысты. Миньондар оларға алғыс айтты. Келесі күн ерекше күн болды. Бұл ауылдың жыл сайынғы жарысы еді. Миньондар жеңіске жеткісі келді. Олар ең жылдам аяқ киімдерін киді. Жарыс басталды. Олар ормандар мен шөлдер арқылы жүгірді. Олар тауларға өрмелеп, өзендерден жүзіп өтті. Стюарт сүрініп, батпаққа құлап түсті. Ол соңғы болып келді. Бірақ ол мұңайған жоқ. Ол батпаққа былғанып, күліп тұрды. Миньондар жаңа үйлерін жақсы көрді. Олар ауыл тұрғындарымен ойын ойнады. Олар сәбіз бен картоп өсірді. Бірақ оларды қиындық тапты. Ауылдың үстіне қара көлеңке түсті. Ауыл тұрғындары қорқып қалды. Олар қорқынышты құбыжық Эндер айдаһары туралы сыбырласып жатты. Жетінші бөлім: Сиқырлы гауһарды іздеу. Эндер айдаһары өте күшті айдаһар еді. Ол от шашып, жолындағының бәрін жойып жіберетін. Ауыл тұрғындарына батыр керек болды. Миньондар не істеу керектігін білді. Олар сиқырлы гауһарды табу керек еді. Аңыз бойынша, бұл гауһар Эндер айдаһарын жеңе алады екен. Олар жер астына тереңге кетті. Олар үңгірлер арқылы өтіп, өрмекшілермен және криперлермен соғысты. Ақыры олар оны тапты. Гауһар сиқырлы жарықпен жарқырап тұрды. Сегізінші бөлім: Эндер айдаһарымен бетпе-бет. Миньондар ауылға оралды. Олар соғысуға дайын еді. Олар сиқырлы гауһардан күшті қылыш жасады. Олар оны ең батыл ауыл тұрғынына берді. Эндер айдаһары шабуыл жасады. Ол от шашып, үйлерді құлатты. Ауыл тұрғындары қарсы соққы берді. Олар садақтарымен мен оқ атып, қылыштарын сермеді. Шайқас қызып жатты. Ақырында сиқырлы қылыш ұстаған ауыл тұрғыны соңғы соққыны жасады. Тоғызыншы бөлім: Ауыл батырлары. Эндер айдаһары түтінге айналып жоғалып кетті. Ауыл қауіпсіз болды. Ауыл тұрғындары миньондарды қол шапалақтап қарсы алды. Олар нағыз батырлар еді. Миньондар қуанышты болды. Олар билеп, ән айтты. Олар жаңа үйлерін сақтап қалды. Олар енді Майнкрафт әлемінде әрқашан достары болатынын білді. 10-шы бөлім. Ұнатуды және жазылуды ұмытпаңыз. Миньондардың Майнкрафт оқиғасы ұнады ма? Ұнату түймесін басыңыз. Басқа қызықты оқиғаларды көру үшін біздің каналға жазылыңыз. Келесі кездескенше. Сәлем, достар, тыңдаңыздар! Миньондар келді Майнкрафтқа. Қызықтар бар бұл әлемде, жаңа жолдар, жаңа таңғалалар. Кубиктермен ойнап жүріп, миньондармен достасамыз. Қайда барсақ, қайда жүрсек, ойыннан шаршамаймыз. Кубиктермен ойнап жүріп, миньондармен достасамыз. Қайда барсақ, қайда жүрсек, ойыннан шаршамаймыз. Миньон келді ойынға, Майнкрафтта бізбен бірге. Жолды ашып қызықтармен, барлығымыз бірге жүрде. Тауда, теңізде бар, қалаларда алып бар. Миньондармен қиялдап, Майнкрафтым қызықтар. Миньондар келді ойынға, Майнкрафтта бізбен бірге. Жолды ашып қызықтармен, барлығымыз бірге жүрде. Биік тауда, теңізде бар, қалаларда алып бар. Миньондармен қиялдап, Майнкрафтым қызықтар. Миньондар келді ойынға, Майнкрафтта бізбен бірге. Жолды ашып қызықтармен, барлығымыз бірге жүрде. Күн батса, таң атса, миньондармен жол ашық. Достар болып көңілді, көңіліміз қуаныш. Біргелі ойынға. Кубиктермен ойнап жүріп, миньондармен достасамыз. Қайда барсақ, қайда жүрсек, ойыннан шаршамаймыз.